Құрметті достар, бүгін біз назарларыңызға Семей қаласындағы облыстық тарихи-өлкетану музейінің этнография бөліміндегі қазақ халқының рухани мәдениетімен, қол өнер шеберліктерімен таныстырамыз. Қазақ халқының атадан балаға, ғасырдан ғасырға мұра болып жеткен өшпес асыл қазынасы, әдет-ғұрпы мен салт-дәстүрлері жалпы қазақ этнографиясына қатысты көптеген ғылыми танымдық деректермен танысасыздар. Мәдени мұрамыздың бірі ең алдымен қазақ халқының ертеден келе жатқан көшіп қонуға ең қолайлы, қолданыста бүгінге дейін өзінің маңызын жоймаған киіз үй. Киіз үй ол тез жығылып, тез тігілетін атқа арту арқылы жеңіл көшіріледі. Ыстық күндері киіз үй іші салқын болса, қысты күні жылы болады. Қазақ үйдің ішкі жабдықтарының өзі ерекше көзге түседі. Олар экспозицияда көрсетілген кебеже, сандық, асадал, екі басты ожау, арқар мүйізіне жасалған ожаулар, ағаш төсек, жүк аяқ, көрпе жастық, матадан киізден тігілген кілемдер, түс киіздерді тамашалай аласыздар. Осы бұйымдар арқылы қазақ халқының сол кездегі рухани мәдениетін байқауға болады. Қазақта ер қаруы бес қару деген мақал сөз бар. Осыған орай назарларыңызға экспозицияда көрсетілген қылыш, қанжар, айбалта, найза, шоқпар, садақ сияқты қару-жадақтарын батырлар қолданған екен. Экспозицияда батырлардың жорыққа шығарда оқ өтпес сауыты да көрсетілген. Сонымен қатар назарларыңызға ұзатылған қыз баланың киімін ұсынамыз. Оның ең басты ерекшелігі сәукеле. Сәукеле қазақ халқының байлығы мен сән-салтанатының, мәдениеті мен өнерінің озық үлгісі. Өнер туындысы ретінде бағаланатын өте қымбат этнографиялық мүлік. Ол асыл матадан, ақ киізден жасалып, өн бойы алтын, күміс, меруерт, маржанмен, асыл тастармен безендірілген. Ұзатылған қыз баланың дәрежесі осы сәукелеге байланысты бағаланған. Қазақ зергерлік бұйымдары қашанда өзінің қайталанбас әсемдігімен, ұлттық нақыштарымен, ою өрнегімен ерекшеленген. Адамның сәндік бұйымына қарап, оның тегі мен руы, отбасылық мәртебесі, қоғамдағы орнын білуге болған. Зергерлік шеберлер сәндік бұйымдарын өте жоғары дәрежеде дайындаған. Қазақ қолөнерінде өрнектеу, кестелеу, тоқыма, киіз басу, киім тігу әйелдерге тән болса, ерлерге тән ағаштан, сүйектен, темір өңдеу жұмыстары жатқан. Осталар найза, қылыш, айбалта, семсер сияқты қару-жасақ түрлерін әзірлеген, ал ағаш шеберлері киіз үйдің сүйектерінен бастап, үй мүліктері, сандық, кебеже, асадал, тостаған, ожау, астау және музыкалық аспаптары, домбыра, қобыз, нар қобыз, шертер даярлаған. Осыдан қазақ халқының қол өнері керемет бай екеніне көз жеткіземіз. Ғасырлар бойы ұрпақтан ұрпаққа мирас болып келе жатқан қазақ халқының музыкалық аспаптарының өзіне тән ою өрнегі, үні, орындаушылық дәстүрімен ерекшеленеді. Семей қаласының облыстық тарихи-өлкетану музейінде дәстүрлі музыкалық аспаптар түрлеріне өте бай. Музыкалық аспаптар орындалу ерекшелігіне қарай үрмелі, ормалы, шертпелі болып бөлінеді. Музыкалық аспаптар тері, ағаш, үй жануар тұяқтарынан, шырша мен қурай, ағаштарынан, саздан, металдан жасалған. Экспозицияда домбыра, жетіген, сыбызғы, адырна, дабыл, дауылпаз, тұяқтас, асатаяқ, сасырнай, шаңқобыз сияқты музыкалық аспаптары көрсетілген.